Қазақстан футзалының барлық матчын тікелей эфирде qfutbol.kz сайтында тегін көр. Smart TV немесе смартфоныңа қосымшаны жүктеп qfutbol.kz-те қосылып, футзалды тамашала. Ал Семей әзірге лайф кестеде 6-шы орында. Бірақ білесіздер, Семей және Қайрат сынды Қазақстанның алпауыт футзал клубтары осы жақында ғана Чемпиондар лигасына қатысып, Чемпиондар лигасында өнер көрсеткен, сондықтан олардың өткізген ойындар саны қарсыластарына қарағанда аз. Мәселен, Жетісудың бас бапкері Биро Жаде, ал Семейді жаттықтыратын маман Дави Мендонса. Ойын басталды. Сырық шалына сала қонақтар допқа иелік етіп өздерінің шабуылдарын ұйымдастырып жатыр, және осы ойындағы алғашқы соққыны да көрдік. Бұл соққы Лео Игита тұрған қақпаға дарымады. Қолдауын естіп тұрсыздар. Шыңғыс арғапталға және қақпаға бағытталған соққы. Индио қайтарды бұл соққыны. Қазір тағы да дөрекі ойын. Нақты көрінбеді, бірақ медициналық штаб оған көмек көрсетті. Қазір Жетісудың шабуылы. Лео Игита өз орнында. Міне Жетісудың алғашқы өйткені ұлттық құраманың бірнеше футболшылары бар. Қазір Жетісудың орындауындағы қандай әдемі шабуыл. Қақпаның бағанасына тиіп кері серпілді. Төрехан Досов. Рафаэль Кататаға Тейшейра. Пасы жеткен жоқ. Қазір доп алаң иелерінде. Семей мүмкіндік бар бұл жерде. Жақсы соққылардың бірі тағы да Камил Герейханов. Бірақ Феликс Индио кезекті қауіпті шабуылдары. Ортаға пас. Феррао тепті қақпаға. Бірақ тағы да Жетісудың қақпашысы Феликс Индио. Көрдіңіздер ғой, әлем чемпионатында ойнап жүрген білікті аяқ-доп шебері асқырақ шалында, және Феррао гол! Гол! Есеп ашылды. Феррао! Қазір Феррао екінші голын соғуға мүмкіндік алып отыр. Төрешінің сырығы шалынды. Қақпаға бағыттаған соққы. Гол! Феррао! Есеп қазір! Кезекті шабуылдар. Дидижиньо! Қандай пас қазір! Өкінішке қарай Ақжол Дәрібай Дидижиньоның пасын қақпаға дарыта алмады. Сәтсіз пас. Десе Бақтияров өз қатердің өзі жүп шая білді. Бақтияров ортаға. Жомарт Тоқаев. Мүмкіндік бар. Лео Игита орнында қазір. Осылайша төрешінің сыры шалынды. Бірінші тайм аяқталды. Есеп 2-0. 55 гол соққан дәл осы Дидижиньо. Ал қазір қателік. Неке алаң иелерінің орындауындағы бірден шабуылға шығуға болады. Болат Сарбасов қақпашымен бірге-бір шығып бірден тепті қақпаға, бірақ пайдалана алған жоқ Жетісудың ойыншысы. Қақпаға тепкен добы мүлде дәл болмады. Феррао! Керемет мінекей. Өте тамаша. Алдай бүді қақпастарын ал. Камил Герейханов бос қақпаға допты дарыта алмады. Семей артқа қарай, тағы да Төрехан Досов. Қақпа бос қалды. Төрехан Досов тепті, бірақ Лео Игита қайтарды бұл соққыны. Неге ертерек теппеді Төрехан? Керемет сейф Лео Игитаның орындауында. Көрдіңіздер ғой, Төрехан Досов. Жетісу шабуылда 6-шы ойыншыны қосты, яғни қақпашыны араластырды бұл шабуылға. Алексей Шейра! Мүмкіндік бар, қазір гол! Есеп қысқарды. 2-1 Төрехан Досов. Матчтың бітуіне 6 минут қалған кезде Лео Игита тұрған қақпаға гол соқты. Қазір қайталап көреміз. Міне Евгений Кошкин орындауында соққы. Басқа футзалшы
Және шырақ шалынды, қақпаға бағыттаған соққы! Гол! Есеп теңестерді, тараз басы тең. Қазір 4 минутта көреміз. Финевоның пасы. Төрехан Досов. Есеп қазір 2-3. Гол! Төрехан Досов есепті көп бөлігінде қорғаныста болды. Шыдады, бірақ жоқ. Гол! Феррауа есеп қазір теңесті тағы да. 3-3. Міне. 1 секундта гол соғу қаншалықты мүмкін. Есен Аманов тепті қақпаға. Ойын аяқталды. Төрешінің сырғашы алынды. Есеп 3-3. Семейде өткен кездесу өте тартысты болды. 6 гол көрдік. Бірінші таймда Феррауа 2 мәрте дабыл пенальти орындап командасына жетеледі. Ал екінші таймда 4 гол көрдік. Өте тартысты кездесу. Тамаша матч. Қазақстан футзалының барлық матчын тікелей эфирде qfutbol.kz сайтында тегін көр. Smart TV немесе смартфоныңа қосымшаны жүктеп qfutbol.kz-ге қосылып, футзалды тамашала.